Babası болған екен. Әкесі қайтыс болған, анасы 80-ден асқан, бірақ алжып, ақылсыз азған екен да. Жаңағы шықса да, кірсе де баласының аяғына асыла береді екен. Ол баласы үйленген бір баласы бар екен оның, бір жасар. Содан ары өтсе де алжыған адам жақсы көрмейді ғой енді. Ол заманнан, бағы заманнан адал болсын балам деген. Ары өтсе берісі аяғына асыла береді екен. Содан жаңағы баласы айтады ғой әйеліне, бүгін біз көшеміз. Енді анамды осы жерге тастап кетейік. 5-6 күндік азығын бірге тастайық. Тағы бір көшпенді біреу келе жатса, мына жерінде жүрегінде әжептер иманы болса алып кетер, алмаса ажалы болар деп. Тастайды да, әйеліне айтады, кәдімгі строго тастайсың деп. Не үшін тастайды сонда? Ана асыла береді, уже алжыды дейді да. Енді бала адал емес қой. Содан жаңағы әйелі мақұл деп тастайды, сөйтіп көш жүріп кетеді ғой енді, 4-5 күндік азығын тастай. Сөйтіп ол жерде мұндай емес қой, бірақ жиі орналаспаған бір ауыл мен бір ауылдың ортасында. Алыс алыс, алыс алыс. Бір шақырымға барып демалатын болады көш. Демалуға отырса, содан кейін жаңағы кішкентай бір жасар баласын сағынады ғой, анасын емес. Сөйтіп әйеліне айтады, бұл жасар баламды алып келші дейді ғой. Сөйтсе жаңағы әйелі әкел десе, әйелі айтады, оны сіздің анаңызбен қалдырғанмын дейді. Ана бір хан тархан болады ғой енді. Қалай сен бір жасар баланы менің анаммен қаусап отырған анаммен қаусасың дейді. Көрдің ба келіншегі? Келіннің ақылдығын айтсай. Ақылды ғой ол. Ол да сіз мінекей қартайғанда анаңыз қаусап жасап отырсыз. Сіздің балаңыз бізге солай жасамасына кім кепіл дейді ғой. Сол үшін анаңыз көрген нәрсені балаңыз көрсін деп тастап кеттім дейді. Сонда ана ертең өзінің қателігін түсінеді да, сөйтіп атына мініп қанша күндік жер ғой, барша кешқұрым дейді. Қасының бәрі қоршаған қасқыр дейді. Жаңағы кісіге тап берейін деп отыр дейді. Сонда кішкентай бір жасар немересін ұстап алған ана жаңағы неге қасқырларға айтады дейді. Бұл жалғызымнан қалған тұяқ, сендер жеуге тиісті емессің дейді. Жесеңдер мені жеңдер деп отыр дейді да. Ананы естіген баласы көзіне жас парлап, қолында қос ауыз мылтықпен жүреді ғой енді малдағылар. Сонымен атып анасының барып аяғын құшақтап мінгестіріп әкеп, өмір бойы қателігін түсініп, өмір бойы анасын құрметтеген екен дейді. Сол үшін айналайын аналар мінекей жандарым, ана құрметтеген анамыз ғой енді шындығын айтқанда, ана құрметтеген анамыз. Осы жақсы нәрселерді үйде кәдімгі тәрбие сағаты ұқсап өткізіп, балаларымызды келіндерімізді сондай тәрбиеде тәрбиелеп, енді біз ары қарай кетіп жатқан адамбыз, орнымызды жоғалтпай тақ деген балалар сыйлаған орын деп айтайын мен. Тақ деген орнымызды Алла сол орнынан бізді жылжытпасын. Төменге сүйреттірмесін балаларымыз. Жақсы салихалы ұл, әдемі үлгілі қыз тәрбиелеп, бәрімізге нәсіп етсін. Әумин. Әумин.